Хей, барлықтарыңызға сәлем, достар! Сіздермен бүгін мен, Сенбі, және, достар, сіздермен бүгін ең тупой, ең мықты емес, ең алжыған және ең күлкілі түсіре алмайтын блогері. Және, достар, бүгінгі видео қызықты болады деп үміттенемін, себебі мен бүгін выживание түсіремін. Және сен сұрап едің мұрт, міне саған мұрт, брат. Енді, достар, мен күлкілі түсіруге тырыспай ақ қояйын, себебі видеом күлкілі емес. Ой, о да, о да, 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 о да, да, ойбай, иә. Тез, давайте. Тоқтаңыздаршы, достар, мен бір мод қосуға ұмытып кеттім. Тоқтаңыздаршы, қазір келемін. Кеттік, достар, мен қайтып келдім, себебі мен сіздер білмей тұрған шығарсыздар. Міне, осындай полоска көрдіңіздер ма? И ол сондай шығатын болады, себебі енді мен типа компьютердағыдай болады, иә, достар. Сен неге сұрайсыздар? Тоқта, менде ағаш и так та бар, иә. Мен нынче неғып ағаш алып жатырмын? Жарайды, достар, менде логика жоқ екен, бірақ та кішкене лагать ететін болады, достар. Так и оп, так и оп, не деген ли? Ойбай, достар, кеш батып кеттім ма, әлде мен алыс кеттім? Вау, достар, мынандай ағашты қарасаңыздаршы, бұл супер керемет түсін ғой, достар. Ойбай, ойбай, тез добыть етеміз, тез, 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 тез. Опа, достар, тез ет. Мынандай көптеген ағашты, қалай айтсам болады, байлығым жетпей қалды ғой. Таппайсыздар, иә, достар, таппайсыздар мынандай көп ағашты, достар, таппайсыздар, точно таппайсыздар. Әлде табасыздар? Күшік, ой, е, так, о, давай, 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 ой, молодец, кішкентай болып бәрін періп жатыр. О, менде сүйек бар ма екен, достар? Мен оны, рахмет саған, күшік. Так, так, достар, бізге тамақ бар, бізде енді тағы не істесек болады? Және, достар, бұл модта топор бұдан да көп удар, то есть удар жегізетін болады, не төрт, четыре удар, бірақ та еще бізге сила қосылатын болады. Сол себептен, достар, саспаңыздар, бізде бәрі мощный ұратын болады, чеке поке болады. Қараңыздар, тауықты бір удармен өлтіремін. Опа! Әлде так Майнкрафтта тауықты бір удармен өлтіруге болады па? Білмеймін. Достар, о, достар, мында ағаш құлап түсті ғой. Майнкрафтта да осындай болды. Не, ағаш құлап түседі. Осыны алып алайық, босқа жерде жатпасын, иә, достар, келісесіздер ме? Келіссеңіздер, просто лайк. О, қараңыздар, қой жүр шығар, бізге қой керек жоқ қой. Төсекті по-любому жасамаймыз ғой. Блин, мен не бар қуып жүрмін мен еще? А, ого, достар, қандай везучийсің ғой, уже кирка дайынсыңдар ғой, достар. Сундуктың өте, блин, мен оданша мынаны добавить етпеймін ба, достар? Содан кейін біздің киркамызды жасаймыз тастан, иә, тастан жасалған кирка. Мынаны аламыз, достар, бізге керек емес пока что. Одан кейін тастарды жинайық, достар, бізге печкада керек болады ғой, достар, иә, достар. Так, так, енді, достар, мен шахтаға түстім, и біздің шахтада че то іш пысырады сияқты. Так, о, біздің теміріміз қайда? Темір, темір, сен қайдасың? Сен қайдасың, темір, темір? О! Oh no. Oh no. Ома, оу, о, қайдағы маш крипер, достар? Так, алманы жете аласыңдар ма екен? Келіңдер, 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 келіңдер. Менің балтам қайда? А, тупойлар. Блин, бастары иногда істей қалады, иә, криперлардың, достар. И че, мен қалай олармен төбелесетін боламын? О! Кабролет, кабролет, кабролет. Так, достар, ничего, крипер. Так. Ух, достар, прям крипер шыға қалған ғой, алдымнан. Шыға қалған ғой. Блин, достар. Неге крипер? Неге бомж емес? Еще скелет дейсіңдер ғой. Ну-ка, кел. Кел, ал, скелет. Кел. Кел, ал. Кел. Оу. Кел. Ей, блин, блин. Жарыл, жарыл бар, жарыл. Так, болды, достар, резко ішін періп тастағансың ғой. Ой, екеуін деген. Шатасып кеттім, достар. Так, нанымызды жеп алайық, достар. Блин, садақ, шошып кетсем, скелет па деп артына. Так, достар, біздің темірімізді добывать етеміз, бронямызды жасаймыз, қылыш әлде. Қылышты топор, білмеймін әйтеуір. Екеуінің біреуін істей саламыз, достар. Бері келші, қылышпен сені жалп етіп жіберейінші. Бері кел, бері, бері. Ой, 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 черт! Достар, көрдіңіздер ме, қалай өлтіріп тастаған? Так, и че, бізде тағы кімдер бар екен, достар? Че то бізде мобтар өте аз спаун етіп бара жатыр. Так, достар, тездетіп бар керек осы жаққа. А, черт. Так, так, қолымызға қылышымызды ұстаймыз, себебі бізді өлтіріп тастамас үшін, иә. Так, железімізді добыть етіп алдық. Жарайды, достар, сіздермен болған мен, Снингби, және арна тіркелуді, лайктарыңызды басуды ұмытпаңыздар. Біз бүгін бір 10 минуттық выживанияда қаншама нәрсе скрафт ете алдық. Мысалы, менде 22 железім бар. Ал сіздермен болған мен, Снингби, және арна тіркелуді, лайк басуды ұмытпаңыздар және лайк басыңыздар и намаз оқыңыздар. Барлықтарыңызға сау болыңыздар. И айтпақшы, мәссаған, достар, біз шахтаның астына қаншама жерге дейін бар келе алдық. Жарайды, барлықтарыңызға сау болыңыздар.